Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Күннің айшықты оқиғаларына алдымен көз жүгіртсек. Сандық технологияға көшуде жетістіктер болғанымен шешімін таппаған түйткілдер де жеткілікті. Бұл сұрақтардың барлығы ақпарат және коммуникация министрлігінің вице-министрі Алан Әжібаевтың Қарағандыға келген іссапары барысында талқыланды. Қарағандыда арнайы жасақ сарбаздары жеке компанияға тиесілі ғимаратқа басып кіріп, жұмысшыларын 3 сағат бойы қақыған аязда ұстаған. Оқиға ақпан айында орын алса да кеше ғана мәлім болды. Облыстық балалар ауруханасының дәрігерлері денесінің 65% күйген бүлдіршінге бірнеше ота жасап ажалдан аман алып қалды. Медицина саласында денесінің жартысынан көп бөлігі күйген науқастың өмірін сақтап қалу сирек кездеседі. Аймағымызда шағын ақпарат құралдарының мәселесі өзекті. Сандық технология көшуде жетістіктер болғанымен шешімін таппаған түйткілдер де жеткілікті. Бұл сұрақтардың барлығы ақпарат және коммуникация министрлігінің вице-министрі Алан Әжібаевтың Қарағандыға келген сапары барысында талқыланды. Жиын барысында айтылғандай, шағын баспасөз құралдарының жағдайы өте төмен. Оларды қаржыландыру тетіктері бір жолға қойылмаған. Сондай-ақ мемлекеттік сатылымға қатысқанда шағын ақпарат құралдарының мүмкіндігі ескерілмейді. Шахтинский қалалық ішкі саясат бөлімі жылда аймақтық ақпарат құралдарының арасында конкурс өткізеді. Ол конкурста жергілікті газет жеңіліп қалғандықтан ол баспасөзді амалсыз жабуға тура келеді. Бізде мынандай проблема. Біз конкурс өткізгенде жергілікті газетіміз жеңіліп, облыстық Новый Вестник газеті жеңіп алды. Біз ол жергілікті газеттің құрылтайшысымыз. Сонда ол баспасөзді банкротқа жіберу керек, немесе үкімет тарапынан көмек қажет. Сіз осы мәселені шешуге көмектессеңіз. Вице-министр Алан Әжібаев бұл жағдайдың облыс әкімдігінде талқыланғанын, дегенмен оны жергілікті мәслихатта қарастырып шешуге болатынын айтты. Два пути решения, либо решение мәслихата. Бұл мәселені шешудің екі жолы бар. Бірі мәслихат арқылы шешу. Екіншісі, біз ақпарат министрлігінде жаңа ереже енгізіп жатырмыз. Онда жергілікті тарихи нысандар мен мекемелерді сақтап қалуға тиістіміз. Біз ол ережені облыстық әкімдікке жібереміз. 2019 жылы сол жоба арқылы мәселені шешуге болады. Цифрландыру жұмыстарының аймағымызда медицина саласында тиімді атқарылып жатқанын 3-ші емхананың директоры Сәния Боранқұлова айтып берді. Бізде медициналық кешенді бағдарлама бойынша жұмыс атқарып жатырмыз. Әрбір емханаға дамумет қосымшасы қосылған. Онда емханаға келмей-ақ электронды кезекке тұрып, дәрігерден қажетті кеңес пен тиісті ақпаратты алуға болады. Бұл жиынға денсаулық сақтау және білім мекемелері мен қоғамдық бірлестіктердің мүшелері қатысты. Вице-министрдің пікірінше, сандық технология барлық салаға біртіндеп енгізіліп, атқарылатын істердің орындалуын жеңілдетеді. Бүгінде Қарағанды өңірінде цифрландыру шаралары белсенді жүргізілуде. Егер де біз сандық технологияны енгізуде шамалық қадам жасасақ, соның өзі экономикада үлкен жетістік болар еді. Бұл жобаны енгізу кейбір салада 45%-ға дейін өсімді әкеледі. Себебі бір мекемеге бармай-ақ өнімді компьютермен ағалуға болады. Мамандардың пікірінше, сандық технология бағдарламасы басталғанымен елді мекендерге интернет желісі толық жете қойған жоқ. Билік пен халықтың арасында көпір болатын ақпарат құралдарында ашықтық қалыптаспаған. Шағын ақпарат құралдарының кәсіби және қаржылық деңгейі өте төмен. Сандық технологияны сала мамандарының өз жетік меңгере қоймаған. Әрине, бұл салада мәселе өте көп. Дегенмен барлық істер біртіндеп атқарылмақ. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында аймақ басшысы Ерлан Қошановтың облыс тұрғындары алдындағы есеп беру кездесуі өтеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар. Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23 ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22 ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ, қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23 ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі. Қ
Қарағандыда арнайы жасақ сарбаздары кәсіпкердің жұмысшыларын 3 сағат бойы қағаған аязда ұстаған. Оқиға ақпан айында орын алса да кеше ғана мәлім болды. Бұл әрекетке Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасында өткен жиында Распрокат Қарағанды компаниясының директоры шағымданды. Аталған мәселені кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің 12-ші отырысында талқыланды. Белгілі болғандай, ақпан айының ортасында мұздай қаруланған күш құрылымдары Қарағанды қаласының кәсіпорнының біріне басып кірді. Арнайы операция пеш жағушы болып жұмыс істейтін қырғызстандық азаматты ұстау үшін ұйымдастырылған. Сот шетелдіктің елімізде заңсыз жүргені үшін кінәлі деп танып, 3 күнге қамауға алған. Ал жеке мекеме директоріне 700 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салыныпты. Харсан Лиров кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі кеңестің отырысында қауіпсіздік қызметкерлерінің бұндай әрекеттерінен төбе шашы тік тұрғанын айтады. Жұмыс орнына қарулы күш қызметкерлер келіп, жұмыскерлерді сырт киімсіз далада ұстапты. Ол кезде мен қалада жүргенмін. Жағдайды білгеннен кейін бірден бардым. Келіп жағдайды сұрастырсам, құжат тексеруге келдік. Сіздің мекемеңізде шетелдік азаматтар заңсыз түрде жұмыс істейді екен деп түсіндірді. Ал маған 700 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейсіз деді. Қырғызстан азаматы жұмыс істейді менде, бірақ заңды түрде. Құжаттың бәрін қайта қарап шыққаннан кейін босады 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төледім. Алайда кәсіпкер өз ісіне қатысты тұшымды жауап ала алмады. Кеңес мүшелері сот Қырғызстан азаматын айыпты деп санаса, онда құжаттарының шын мәнінде дұрыс болмай шыққанын мәлімдеді. Ал арнайы жасақтың әрекетіне келетін болса, Харзан Бірзаға құзырлы мекемеге аталған факты бойынша арыз жазуға кеңес берді. Без верхней одежды на улице, если это все подтверждается, вы можете письменно обратиться, примут меры. Десе де құқық қорғау органдарының бұл әрекеті ашық түрде қала бермек. Қарағанды облыс әкімі орынбасары Алмас Айдар мұндай жағдайдың қайталануы осымен бірінші емес екенін айтады. Алдыңғы жылы біз бір компаниямен келісімшартқа отырған болатынбыз. Аталмыш кәсіпорын 17 инженер мамандарын бізге жіберді. Құжаттардың бәрін тексердік, рұқсат алдық. Алайда компанияның өзінен бе әлде жұмыс орналасу үшін құжаттама қағазынан ба әйтеуір кемшілік тапты. Содан 8 жұмыскерден айырылып қалдық. Оларды өз елдеріне жіберді. Енді Қытай инвесторына бізде қауіпсіз және жұмысты жалғастыруына болатынын түсіндіруге тура келді. Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңестің төрағасы Серік Төрегелдінің айтуынша, қарулы күштердің өкілдері дұрыс әрекет етпейді. Көбіне кәсіпкерлерге түрлі кедергі келтіретін құқық қорғау органдары сынайлы. Ішкі істер департаменті өз кезегінде кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөнінде қандай шаралар қабылдайды? Және кеңес төрағасы ретінде мені қызықтыратын жайт, ол құқық қорғау органдары қандай жаза алады? Біз бұл жайында айтамыз, құжаттарымызды жібереміз, алайда ешқандай нәтиже жоқ. Сондықтан 10 күн ішінде жауап берулеріңізді сұраймын. Сондай-ақ кеңес отырысында Қарағанды облысының кәсіпкерлеріне қатысты басқа да қылмыстық іс бойынша фактілер көрсетілді. Аталған мәселелерге байланысты кеңес мүшелері бұл тәжірибенің тез арада аяқтау туралы шешім қабылдады. Ажырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылдың 12 айында облыстық сотта қылмыстық іс бойынша 536 адам сотталған, ал облыс тұрғындарынан әртүрлі іс бойынша 94 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Сондай-ақ сот кабинеті қызметі арқылы 90%-дан астам талаптар жойылды. Медиаторлардың қатысуымен істердің артуымен пайызда зерттелген. Осы және басқа да атқарылған жұмыс бойынша облыстық сот өткен жылға қорытынды жасалды. Ұлт жоспары жүз нақты қадам тұрғысынан алқабилер сотының қолдануын кеңейту қажеттілігі туралы айтылған. Бұл мәселе заң қоғамдастығында бірнеше рет көтерілді. Өткен жылы алқабидің қатысуымен облыстық сотта бір ғана іс қаралған. 2016 жылға қарағанда 4 есе аз. Бірақ медиация саласында 10 статистиканы байқауға болады. Қылмыстық істердің жалпы санының 19,5% медиаторлардың қатысуымен талқыланды. Дегенмен мұнда да кемшіліктер жетерлік. Аудандық соттарда тапшылық мәселе. Абай ауданы бойынша бір ғана медиатор жұмыс істеген. Біз өз тарапымыздан 4 медиаторды жібердік. Тиісінше жұмыс атқарды. Халық жақсы қабылдады. Және жұмыс бұл ауданда жүрді десек те болады. Сондай-ақ біз елді мекендерге сот жүйесін жіберіп халыққа түсіндірме жұмыстарын жасауды сұраймыз.
Бүгінгі таңда аймақта кісі өлтіру фактілерін саны арта түсуде. Рашид Нұрмағамбетовтің айтуынша, олардың көпшілігі отбасы жағдайына байланысты. Қылмыстық істердің өсуіне қарамастан судьялар жүктемелермен күресуде. Қалалық соты болсын, Қазбек би, Теміртау соттары айына 11-13 іс қарайды. Кезгелген қылмыстық істі шайда қарастырып шешуге тырысамыз. Кісі өлтіру фактісіне келсек, иә, саны артуда. Мен ойымша, бұл отбасында болатын кикілжіңдер жағдайының нашар болуы септігін тигізуі мүмкін. Еске сала кетсек, өткен жылы Қазақстан сот жүйесі, сот кабинеті және төрелік жүйесі сияқты инновациялармен толықтырылды. Статистика көрсеткенде наразылықтардың 92% сот кабинеті арқылы келіп түскен. Ажырқын Сесен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағанды облыстық балалар ауруханасының дәрігерлері денесінің 65% күйген қыз балаға ота жасап ажалдан аман алып қалды. Бір жарым жастан асқан бүлдіршін жүгіріп жүріп қазандағы ыстық сүтке құлап күйіп қалған. Медицина саласында денесінің жартысынан көп бөлігі күйген науқасын өмірін сақтап қалу сирек кездеседі. Бүгінде дәрігерлердің көмегімен балдырғанын беті бері қарап, қажетті емдік шаралары жалғасуда. Кішкентай сәби 90 айында ауылда болған, үй ішінде жүргенде жүгіріп өтем деп қазандағы ыстық сүтке күйіп қалады. Бүлдіршін облыстық балалар ауруханасына жеткізіліп, ауыр жағдайда жансақтау бөліміне жатқызылған. Бүгінде қыз балаға 10-нан астам ота жасалыпты. Баланың беті бері қарады, қазір тәуір болып келеді. Бұл жағдайдың өзі бізді қуантады дейді балдырғанның анасы. Екі ай жаттық реанимацияда, бірнеше ота жасалынды. Жаңағы нелердің, дәрігерлердің арқасында қазір мені таба, недеге палатаға шықтық, аман есен бала, бір талай жазылды деп айтсақ та болады қазір. Дәрігерлердің айтуынша науқас бала ауруханаға жеткізілгенде оның жағдайы 3-ші Б деңгейі деп бағаланған. Сәбиге ең ауыр ота екі рет жасалып, күйген денесінің терісі жаңартылған. Одан кейінгі оталарда күйген жарақаттардан тазартылған. Алдағы уақытта теріні қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланып отыр. Болашақта бала реабилитациясын өтеді. Кейін әлі восстановительный операциялар жасалмады. Контрактурасын түзетуіміз керекпіз. Бұл бірақ кейін. Облыстық балалар ауруханасында тағы да бір нәрестеге күрделі ота жасалды. Бұл жолы өңеш және тоқішегі бітеу күйде туған шақалақ ішінде операция сәтті жүргізілді. Оның да болашағынан үміт бар дейді дәрігерлер. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шахарымызда жүргізілген қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасының алғашқы күнінде жүргізушілер тарапынан 622 мәрте жол қозғалысы ережесін бұзу фактісі тіркелген. Үш күнге созылған тексер жұмыстарының басты мақсаты көлік жүргізушілерін жауапкершілігін арттыру және жол көлік оқиғаларын санын азайту. Бұл жұмыстар тек біздің аймағымызда ғана емес, республика көлемінде жүргізілуде. 19 ақпанда бастау алған тексеріс барысында көптеген жүргізушілерге айыппұл салынып, ескертулер жасалған болатын. Мәселен, шаһарымызда жылдамдық арттырып, ереже бұзған 31 жүргізуші анықталған. Сонымен қатар 58 азаматқа қауіпсіздік белдігін тақпаған үшін айыппұл салынды. Жолда келе жатып, ұялы телефонмен сөйлескен 27 адам, жүргізуші куәлігі жоқ 12 қала тұрғыны, мас күйінде көлік тізгіндеген 8 жүргізуші заң бойынша әкімшілік жауапқа тартылды. Ал рұқсат етілмеген жерде жолды кесіп өткен 57 жаяу жүргіншіге заңда бекітілген мөлшер бойынша айыппұл салынды. 19 ақпаннан бастап жергілікті полиция қызметкерлері қауіпсіз жол атты тексеріс жұмыстарын жүргізген болатын. Алдын алу шарасы барысында жүргізушілер тарапынан көптеген құқық бұзушылық тіркелді. Бұл жұмыстарды атқарудағы басты мақсат жүргізушілер арасында көлік тәртібін арттыру және жол көлік оқиғаларының санын азайту.
полиция қызметкерлері қоғамдық көлік жүргізушілерінде бір ай көлемінде бақылаған болатын. Автобус атты жедел алдын алу шарасы барысында 1148 рет жол ережесі бұзу туралы фактісі тіркелінген. Тәртіп сақшыларының айтуынша қоғамдық көлік жүргізушілерінің көбі темір тұлпарды тізгіндеп келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесіп құқық бұзатын көрінеді. Тіпті арасында ішімдік ішкен күйде жолаушы тасымалдағандар да болған. Аймағымызда осындай жедел алдын алу шаралары жиі ұйымдастырылады. Осыған байланысты полиция қызметкерлері қала тұрғындарын және көлік жүргізушілерін жеке бас қауіпсіздігі үшін қозғалыс ережелерін сақтауға шақырады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Skiff Trade компаниясының 4-ші дүкені ашылды. Skiff Discounter деп аталатын супермаркет жаңа форматта ұсынылып отыр. Сауда үйінің қызметкерлері қала тұрғындарын несімен таң қалдыруға дайын екендігімен бөлісті. Skiff Trade компаниясы Қазақстан нарығында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Осы уақыт аралығында 12 қаладан 59 дүкен ашып үлгерген. Қазіргі таңда Skiff Trade біздің еліміздегі жетекші супермаркеттердің біріне айналды. Үйдің жанында супермаркет, дискаунтер және көтерме дүкен форматында ұсынылады. Айта кету керек, бұл Қарағандыдағы Skiff Trade компаниясының 4-ші дүкені. Негізгі мақсаты қала тұрғындарын кең ауқымды тауарларды төмен бағамен қамтамасыз ету. Сауда орталығы 1-ші 90-нан бастап жұмыс істейді. Декабрь месяце мы открыли. Біздің ұсынып отырған дүкеніміз жаңа форматта және бағаларда бір шама төмен. 1-ші жыл 90-нан бастап жұмыс істеп келеміз. Кезгелген шағын дүкен кәсіпкерлері болсын, мейрамхана қызметкерлері бізден көтерме бағамен сатып алуға мүмкіндігі болады. Енді іздеп жүрмей-ақ барлығын бізден алады. Егер Европада дискаунтер нарыққа шығып кеткен болса, онда біздің елде бұл жаңа құбылыс. Экономикалық дағдарыс аясында қазіргі заманғы форматты дүкендер сатып алушылар үшін оңтайлы таңдау болып табылады. Осыған байланысты Қарағандыдағы Skiff Discount сынды өзіндік бірегей дүкен ашу шаһар тұрғындары үшін жағымды жаңалық болды. Skiff дүкенінде басқа сауда нүктелеріне қарағанда баға 20-30%-ға төмен. Прежде всего, біздегі бағаларды төмен деп айталамын. Сондай-ақ кезгелген кәсіпкер бізге келіп көтерме бағамен заттар сатып алуға болады. Қазірдің өзінде біз қала дәмханаларымен келісімшартқа отырдық. Әр келген тұтынушыға жеке қарқында әрекеттер жасаймыз. Skiff дүкенде келушілерге барлық жағдай жасалған. Мәселен, кезгелген тұтынушы жаңа піскен нан өнімдерін дәмін татып, өзіне ұнаған сатып алады. Дана Аманбекова бала кезінен түрлі нан өнімдерін пісіруді жақсы көретін айтады. Бұрын ол өз туыстарына арнаған болса, енді барлық сатып алушыларды тәтті тоқаштармен қуантуда. Я начинала выпекать. Мектепте оқып жүргенде пісіруді бастадым. Онда тек отбасым үшін әзірлейтінмін. Дүкеннің ашылғаннан бері осында жұмыс істеймін. Біздің сөрелерде әрқашан жаңа піскен нан өнімдері тұрады. Сондай-ақ ешқандай қоспасыз үй жағдайында жасалынады. Айсылу Елубаева болса, саудаға келгенде байқампастық танытады. Ол үшін ең маңыздысы тауар өндіруші мен жарамдылық мерзімі. Оның айтуынша, мұндағы баға төмен, ал қызметкерлер өте сыпайы. Бір қарағанда жақсы кіргенде бағалары төмен, халыққа тиімді бағада, жаңағы өздерінің несі сапасы да жақсы товарларының, жаңағы өздері нан, жаңағы пісіреді екен. Skiff супермаркеті төмен бағамен және жағымды акциялармен тұтынушыларды әрдайым қуантуға дайын. Жаңа форматтағы дүкен Тәттімбет көшесінің 10-5 мекен жайында орналасқан. Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.